Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырман? Менің арнама қош келдіңіздер. Арнама жазылып, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Бүгінгі баяндайтын әңгіменің аты «Әке, анамды ұрмашы». Авторы Карина Есенқызы. Назар мектептен шыққанда күн батып, қараңғылық түсіп кетіпті. Күздің қара суығы өңменіңнен өтеді. Денесі тоңазып кетті. Сыныптастарының соңында қалып қойғаны. Сабақ оқымаған үшін апайы бүгінде алып қалды. Бірақ апайына ренжімейді. Оқымай келген өзі. Оқығысы келеді, оған қолы еш босамай қойғаны. Мұғаліміне өзінің жағдайын айтайын десе ұялады. Сыныптастары мазақ ете ме деп қысылады. Анам алаңдап қалған шығар деп, аяғын тезірек басып үйіне қарай жүгірді. Бүгін әкем ішпесе екен деп тілеумен келеді. Ішпеген күні әкесінен жақсы адам жоқ. Ал ішсе, онда таңға дейін тығылып жүргендері. Үйге жеткенде әкесінің барылдаған даусын естіді. Ту, тағы ішіп алған ба? Құдайым, әкеменді арақ ішпесінші деп сұрадым ғой. Сенен тілегімді қабыл етші деп сыбырлап жүріп үйіне кірді. Ей, Назар, бері кел. Қайда жүрсің осы уақытқа дейін? Бар, маған арақ тауып әкел. Бәрі қайда кеткен? Шешең қайда? Деп Назарды көк желкеден бір түйді. Қатты салмақпен ұшып кетті. Басын бұғып жата қалды. Мұндайда не үндемей жату керек, не көзіне көрінбей қашу керек. Әкесі теріс айналғанда бар жылдамдығымен есіктен шығып үлгерді. Көмір қораның есігін ашып, апау деп дыбыстады. Бір бұрыштан әлсіз ғана бері келе ғой деген даусы естілді. Абайлап жүріп бұрышқа жетті. Анасы жалаң көйлекпен бүрісіп отыр екен. Інісінің де үстінде қалың киімі жоқ. Шыдамады, кейін қарай кетті. Анасы артынан балам бармашы деп жатты. Кіреберістің есігін ашты. Мысықша басып ілулі тұрған киімдерді алды да сыртқа дыбысын білдіртпей шығып кетуге тырысты. Бақытына орай әкесі естімеді. Іште шкафтарды ақтарып, тасырлатып жатыр екен. Келе анасы мен інісінің үстеріне жапты. Апа, осылай тығылып жүре береміз бе? Полицияға айтайық та. Әкем ұйықтағанша таң атады. Таң атқан соң үйдің шаруасы, мал бар. Өзіңіз демалмайсыз. Әкемнің ештеңесі кетпейді. Ұйқысын қандырып тұрып, тағы сізге тиіседі. Кетейікші апа, әкемнен кетіп қалайықшы, деп жылады. Кеткенде қайда барамын балам? Барар жерім жоқ болып тұр ғой. Сендерді қалай жетілдіремін? Көп ұзамай әкең есін жияр, жұмысқа орналасса қояр, деп күрсінді анасы. Біраздан соң Назар үй жақты барлап қайтты. Әкесінің даусы естілмейді. Соған қарағанда ұйықтап қалған секілді. Анасымен бауырын ертіп үйге келді. Әкесі төргі бөлмеде қорылдап жатыр. Есігін жауып қойды. Анасы оқылеп жүріп, шашылған ыдыс-аяқтарды жиыстыра бастады. Апа, мен жинастырып қоярмын. Демалып алыңызшы. Бауырымның ұйқысы келген секілді. Маған беріңіз, деп анасының қолындағын алды. Балам, сен қайта тамағыңды ішіп ал. Сабақтан келгелі ас ішпедің. Біз ішіп үлгергенбіз. Өзім тездетіп жинастырып тастармын, деді анасы ыдыстарды орнына қойып жатып. Ыдысымның бәрі шағылып қалыпты. Қап, енді қайттым. Апа, мен өскесін әкем секілді ішпеймін. Сізді, бауырымды бағамын. Сонда сізге көп ыдыстар алып беремін, деді Назар. Айтқаның келсін балам. Осы балам ақылды, деп баласына мейірлене қарады. Астарын ішіп, шашылған ыдыс-аяқтарды жинастырып, жарықты сөндіріп жатып қалды. Таңертең тұрғанда Назар апасының бет-аузының көгеріп тұрғанын көрді. Түнде байқамапты. Апа, сізді әкем ұрды ма? Бетіңізге не болған? Деді жаны ашыға. Ұрған жоқ балам. Кеше қолын сілтеп жатырғанда байқаусызда тиіп кеткен болар. Еш жерім ауырып тұрған жоқ. Әлі жазылып кетеді, деді анасы. Баласының мінезін білетін ол шындықты жасырып қалды. Әкесінен таяқ жегенін қаламады. Рас айтып тұрсыз ба? Ұрса маған айтыңыз. Сізді ұрғызып қарап отыра алмаймын, деді тістеніп. Өзі 13-те болса да баласы қайратты. Кішкентайынан даланың шаруасына араласып, шыныққан. Әкесімен жағаласамын деп, жазым болып қалама деп уайымдайды. Кәрім бұрын мұнда емес еді. Ауылдағы кәсіпорын тоқтап,
Жұмыстан қысқарып қалды. Үйде тұрақтап отыра алмады. Әуел басында әркімнің қара жұмысына жалданып жүрді. Жұмыс берушілер де ақы орнына арақ ұсынатынды шығарды. Содан бастап арақ құмарлыққа салынды. Не тапқан ақшасы жоқ, не үйінде тыныштық жоқ. Айгүл өзі әкімшіліктің еденін жуады. Тапқан азын-аулақ ақшасы отбасының тамағынан ауыспайды. Соңғы кездері Кәрімнің дүкендерге қарызы да көбейді. Назар мүмкіндігінше шаруаларын тезірек бітіріп тастауға тырысты. Сабағын қарап үлгергісі келді. Өзі сабақ оқығанды жақсы көреді, әсіресе тарихты. Әкесі араққа салынғалы үйлерінен береке кеткен. Бұрын сабағын алаңсыз оқушы еді. Қазір үлгергенінше үлгереді, үлгермесе сол күйі бара береді. Себебі сабағы түстен кейін. Ал түске дейін анасына көмектесіп жүріп қалады. Шаруаларын реттестіріп, ішке кірсе, әкесі әлі тұрмапты. Жақсы болды, сабағымды қарап алайын. Қазір оянса тағы лепіріп мазамызды алады деген оймен кітаптарын қолына алды. Үй тапсырмасын орындап бола бергенде жұмысынан анасы келді. Балам, әкең тұрды ма? Бауырың қайда? Ол да ұйықтан тұрмаған ба? Жаңа жұмыстан келе жатып, апайыңды көрдім. Сабақ үлгерімі нашарлап кетті дейді. Сабағыңды дұрыс қарай алмай жүрсің бе? Енді шаруаның бәрін таста, тек сабағыңды оқы. Өзім жайлап жасап алармын, деді. Міне оқып болдым. Алаңдамаңыз, бәріне үлгеремін. Кейде оқи алмайтын күндер болады, ештеңе етпес. Сабақ оқимын деп, сізге қайдан су тастырып, отын жарғызып қояйын, деді баласы. Онсыз да әкем мазаңызды алады. Айгүл баласының шашынан сипады да. Менің нағыз қолғанатым, деді. Назардың риза болған түрін көріп, көзіне жас келді. Көрсетпейін деп кері бұрылып кетті. Пешті жағып, түскі астың қамына кірісті. Тәтті тамақтың иісі барды ма, Кәрім де оянды. Су, басым қақырап барады. Ей, қайсың барсың? Су әкеліңдер, деді бар даусымен. Назар шелектегі судан бақырашпен апарып берді. Әке, арақ ішуіңізді қойсаңыз қайтеді. Соңғы кездері қол жұмсауды шығарыпсыз. Кеше мені ұрып алдыңыз. Апамның да бет аузы көгеріп тұр. Қолы байқаусызда тиіп кетті деп жеңістік бермеді. Әке, апамды ұрмаңызшы, естідіңіз бе? Деді әкесіне қабағын түйе қарап. Шешесіне қамқоршы бола қалған түрін қара. Мен ұрғаным жоқ, өзі арақ бермей жағаласқан. Маған ақыл айтпа, деп қоқиланды. Айгүлдің түрін көріп үндемей қалды. Ей қатын, жағаласпай жөніңе жүрмейсің бе? Өзің келіп түсесің де, балаңды айдап салғаның не? Енді бұл ақымақтың маған ақыл үйретуі қалып еді. Әке, сізді танымай барамыз. Бұрынғы әкем қайда кеткен? Арақтың ішіне кіріп, шыға алмай жүрсіз. Осы бәлені қойсаңыз қайтеді, деді Назарда қалыспай. Одан әрі ушығып кетерін түсінген Айгүл баласына. Балам, сабағының уақыты болды. Тамағыңды ішіп ал, кешігерсің, деді. Кешігерсің дегенде естіп Назар кері бұрылды. Әкесі де орнынан тұрып жатты. Кешкісін Назар мектептен келгенде әкесінің сау отырғанын көріп қуанып қалды. Әкесі ешқайда шықпай үйде болды. Шаруашылыққа көмектесті. Көптен мұндайға көздері үйренбеген таңданыстан жасыра алмады. Әке, сіз осылай ішпей жүріңізші. Бұрынғы қалпыңызға келесіз деп сенемін, деді Назар. Бірақ Назардың бұл қуанышы ұзаққа созылмады. Келесі күні әкесі түске дейін бір жерге барамын деп шығып кетті. Сол кеткеннен оралмады. Түсте анасы жұмыстан келіп, балам, әкеңді көрдім, бір топ адам болып дүкеннің жанында тұр екен, деді. Назардың көңілі түсіп кетті. Апа, мен сабақтан келгенше, сіз көрші апайға бара тұрыңыз, әкем тағы тиісіп жүрер. Сабақта бітіп болмады. Назар тақыршып отыр. Қап, мана сабаққа келмей-ақ қойғанымда, әкем үйге келді мекен, деген ойлар отырғызбады. Қоңырау соғысымен сөмкесін алып үйіне қарай құстай ұшты. Үйіне жақындағанда аулада бірнеше адамның жүргенін көрді. Не болып қалуы мүмкін? Іштен жылаған дауыс естілгендей, жүрегі аузына тығылды. Табалдырыққа сөмкесін атып ұрып, төрге қарай өтті. Көзімен апасын іздейді. Таба алмады. Бір бұрышта бүрісіп бауыры отыр. Алдынан көрші апа шықты. Апам қайда, апам, деді бірден. Балам, келдің бе? Апаң іште, кішкене ауырып қалып жатыр.
бауырыңа бара қойшы. Манадан сені іздеп жылап болды, деді жолын кесіп. Былай тұрыңыз, апам қайда деймін сізге, апау деп айғай салды. Залдың есігін ашып қалғанда сыйып тұрып қалды. Төсектің үстінде анасы жатыр. Бет-аузының сау тамтығы жоқ. Көзі аларып, сыртқа шығып кеткендей. Апа, кім жасады мұны? Кім дедім? Әкем бе? Шыныңды айтшы маған. Дәрігер қайда, дәрігер? Деп шырылдады. Дәрігер шақырдық балам. Келіп қарап кетті. Қалаға, ауруханаға жеткізу керек дейді. Бүгінге көліктің реті жоқ. Әкім өзінің көлігін берді. Амандық болса таңертең апарамыз деді көрші апасы. Оған дейін өліп қалмай ма, апау? Сізге айттым емес пе, көршіге барыңыз деп, неге тыңдамағансыз, деп орнынан атып тұрды. Айтпақшы, әкем қайда? Әке, қайдасыз? Шығыңыз бері, өлтіремін сізді. Естіп тұрсыз ба, өлтіремін деп ас үйге қарай жүгірді. Үстел үстіндегі пышақты алып далаға бет алды. Тоқташы балам, тоқта деймін. Таста ана пышағыңды, арандап қаларсың. Әкең жоқ. Оны учаскелік полиция қызметкері алып кеткен. Келе ғой балам. Кел, қолымдағын алайын. Ана бауырыңа қара. Оған пана болатын сенсің. Анаң тірі, тек ауырып қалып жатыр. Әлі жазылып кетеді. Ақылың бар емес пе сенің? Деп көрші апасы жайлап келіп пышақталды. Назар сылқ етіп жерге отыра қалды. Бауыры келіп құшақтай алды. Адамдардың қарасы азайып, үйде өзі мен бауыры, анасы, көрші апасы қалды. Балам, бүгін мен осында болайын. Анаңды таңға дейін бақылау керек. Сен бауырың екеуің ұйықтай қойың. Анасының қолғанат емессің бе? Еңсеңді көтер. Анаң жазылып келгенше, мына бауырың саған аманат. Сондықтан манағыдай қылығыңды қайталама. Жарайма балам? Ақылымды тыңдай ғой. Әкеңді жақтап тұрғаным жоқ. Оны заң жазаласын. Ал сенің өмірің алда. Әлі анаңды бағып, бауырыңды жетілдіруің керек. Анаң келгенше, менің үйімде бұларсыңдар. Менің ұққаным бойынша, әкең үйге келіп арақ сұраған. Анаңда сөйлеп қалған болар. Арақ ішкен адам нені көрсін, бас салып тепкілеген сияқты. Мал жайлап болып жатсам, дірдір етіп бауырың келіп тұр. Қолымен үй жақты көрсетеді. Бірдеңе болғанын сезіп тез жеттім. Келсем анаң жерде жатыр екен. Содан учаскелік полицияны, фельдшерді шақырғам, деп басынан сипады. Таң атысымен көлік келіп, анасын қалаға алып кетті. Анасының сөйлер тілі жоқ. Тек ыңырсығаны болмаса. Көрші апасы ере кетті. Назаржан, киімдеріңді алып, есігіңді кілтте де үйге бара қойыңдар. Мен аналарыңды ауруханаға апарып келейін, жарай ма? Деді көлікке мініп жатып. Көрші апасының айтқанын тыңдап, есігін кілттеп, бауырын ертіп, көршіге келді. Түстен кейін мектепке барды. Бәрі мүсіркеп қарайтындай. Сыныпқа сынып жетекшісі келді. Саламатсыңдар ма балалар? Барлығың отыра қойыңдар. Назаржан, амансың ба, хал жағдайың жақсы ма? Деді. Назарда үн жоқ, жылап жібергелі тұр. Барлығың Назардың отбасында жағдайды естіген боларсыңдар. Бүгіннен бастап ешкім бұл туралы сөз қозғамайтын болсын. Және сонымен қатар Назарға да орынсыз әңгімелер айтылмасын. Естідіңдер ме мені? Деді апай қатқыл дауыспен. Жақсы апай, деп барлығы жарыса жауап берді. Көрші апасы анасын ауруханаға орналастырып келді. Дәрігерлер емделуге біраз уақыт керек депті. Бір жақсысы, көрші апасы жақсы адам. Назарларға анасындай қамқорлық танытты. Арада 2-7 уақыт өткен. Кешкісін сабақтан келе жатып, үйдің жарығының жанып тұрғанын көрді. Анам келген бе деп қуанып, сыртқы есікті ашып қалғанда, әкесін көріп қорқып кетті. Есікті жаба салды. Артынан Назаржан деген әкесінің даусы естілді. Бұрылып қарамады. Көршінің үйіне ентігіп жетті. Есіктен кіре, әкем, әкем дей берді. Көрші апасы алдына шықты. Не болды балам, әкеңді көрдің бе? Әкемнің келгенін білесіз бе? Деді. Мана сен сабаққа кеткен соң, үйдің жанына учаскелік полицияның көлігі тоқтап, ішінен әкең түсті. Полиция қызметкерінің айтуы бойынша 15 күнге қамалып шығыпты. Әрі қарай анаңа байланысты екен. Арыз жазса, ісі сотқа қаралады. Жазбаса, осылай қалады екен. Айтпақшы, бүгін анаң хабарласты. Аяғынан тұрыпты. Жақын күндері ауруханадан шығып қалатын шығармын деді. Шын айтасыз ба, рас па? Апам шыға ма? Жақсы болды ғой. Бірақ әкем үйде. Енді біз қайда барамыз? Деп кемсеңдеді. Жылама балам, оның да мәнісі болар.
деді. Таңертеңгісін әкесі келді. Балаларын үйге алып кетпек. Назар бармайтынын айтты. Әке сізге анамды ұрмаңызшы деп жалынғам жоқ па? Білесіз бе, сіз қатыгез әкесіз. Анамыздан айырылып қалсақ, бізге кім пана болады? Сізді көргім келмейді, деді әкесіне ызбарланып. Кешір балам, мен білмей қалдым, бәрі арақтың кесірі. Енді ішпеймін, уәде беремін. Анамды да ұрмаймын, кешіріңдер мені, деп еңкілдеді. Назар міз бақпай тұра берді. Себебі әкесінің өзгергеніне сенгісі келмеді. Біраз күннен соң анасы ауруханадан балдақпен оралды. Қол аяғы сынғандықтан ауыр жұмысқа жарамайды екен. Назар мен бауыры анасын құшақтап көп жылады. Апау, енді ауырмаңызшы. Өзіңізді сондай сағындық. Сізді, бауырымды өзім бағамын. Әкеме қайта бармайықшы, деп өтінді. Балам, енді қайда барамыз? Барар жерім жоқ. Ата-анам ерте қайтыс болған. Туғаннан жалғызбын. Туыстарым екі баламмен қабылдай қоймас. Менде басқа амал бар ма? Деді. Қой Айгүл, балаңның алдында езілгенің не? Назар дұрыс айтады. Оған қайта барудың қажеті жоқ. Бір өлімнен қалдың. Өз жаныңды, мына балаларыңды ойла. Ел болып көмектесерміз. Ертең әкімге барып көрейік, көмек сұрайық. Бұл ауылда қалсаңдар, сендерге тыныштық бермесі анық. Мүмкін басқа ауылға көшерсіңдер. Жан-жақтан сұрастырармыз. Мына көрші ауылда үлкен балам тұрады. Соған хабарласып көрейін. Қыс түсіп кетпей тұрғанда бір жақты болып орналасып алғандарың жақсы еді, деді көрші апасы. Ертеңіне анасы мен көрші апа әкімге барып келді. Қолымнан келгенше көмектесерміз деп шығарып салыпты. Үйге келген соң көрші апаның баласы хабарласты. Ауылдарында бір үйдің бос тұрғанын, әкімнен рұқсатын алғанын, келулеріне болатынын айтыпты. Жұмыстың реті болмай тұр. Жақында мектепте еден жуушы апай зейнетке шығатын. Сол орынға да сөйлесіп беретінін жеткізіпті. Бәрінен бұрын Назар мәз болды. Арақ құмар әкесінен кететіндеріне қуанды. Анасы келісімін беріп, көп ұзамай көрші ауылға көшіп кетті. Назар мектепке, бауыры балабақшаға орналасты. Анасы да біртіндеп жақсарып келеді. Жұмысқа да орналасты. Назар анасына ауыр көтертпей, бар салмақты өзіне алды. Барлық жұмысты өзі атқаратын. Солай уақыт өтіп жатты. Жақында көрген қиыншылықтарын ұмыта бастады. Қылышын сүйретіп қыз келді. Жаңа жылдан соң қонаққа көрші апасы келді. Шайдан соң анасына: естімеген шығарсың, ана Кәрім арақ ішіп ұйықтап қалып, аяғын үсіріп алыпты. Ауданда ауруханада жатырған көрінеді, деді сыбырлап. Анасы: қиын болған екен, Алла шипасын беріп, жеңілдігін нәсіп етсін. Араққа салынып, отбасынан айырылды. Басына тимей қояма, балам естімей ақ қойсын. Осы баламның арқасы. Маған еш нәрсе жасатпайды. Бәрін өзі жасап, мықшындап жүргені. Анасына қамқор болған түрінен сол, деді. Назаржан сондай ақылды. Көрген қиыншылықтарың ұмыт болсын. Балаларың бақытты болуға лайықты, деген көрші апасы орнынан тұруға ыңғайланды. Мен жүрейін, біраз отырып қалыппын. Аман болыңдар, сендер де келіп тұрыңдар, деді. Әумин апа, айтқаныңыз келсін. Сіздің жасылыңызды ешқашан ұмытпаймыз. Сіз де аман болыңыз. Жаз шыққан соң реті келсе барармыз, деді анасы көжесінің қолынан қысып. Бақытымызға орай сондай жақсы кісі жолығыпты. Ертең мен де өскесін осы апа сияқты барлығына көмектесетін боламын, деп Назар өз-өзіне уәде берді.